Сәлем достар. Арнада тағы да Елдос. Бүгін сендерді ерекше қызық әрі әсерлі жаңа тарау күтіп тұр. Сондықтан жайланып отырыңдар. Жақсы жаңалық келесі аптада үзіліс болмайды. Яғни оқиғаның жалғасын бірден көреміз. Сондықтан баршаңызға қош келдіңіздер. Тіркеліп кетіңіздер, лайк басып қолдап кетіңіздер достар. 1186 тарау. Сонымен бұл тараудың атауы. Қайтадан біз бұл тарау не үшін айтылғанын алда білеміз, алдағы бөлімдерде көреміз. Мұхабадағы оқырман өтініші. Локи Иданың портретін салып отыр. Ал Ида оның артына тығылып, бақыттан бал-бұл жайнап тұр. Бірақ Локидің суретшілік шеберлігі Астеридтікіндей емес қой. Нағыз ана келді. One Piece әлеміндегі керемет. Мұхаба деп айтар едім. Ал енді артық сөзді қойып, 1186 тараудың негізгі оқиғаларына бірге көз жүгіртейік. Әлемдік үкімет Эсперия патшалығына шабуыл жасады, деп сахна сыртындағы дауыс баяндайды. Мұны кадрлардан анық көруге болады. Қарғыс атсын. Біз құритын шығармыз, дейді патшалықтың күзетшілері. Бірақ олар әлемдік үкіметтің ақсүйектеріне қарсы тұра алмай, күйрей жеңіледі. Оқиға қайтадан Брук тұрған жерге ауысады. Ол көз алдында болып жатқан көрініске қатты есеңгіреп қалады. Бруктың қарсы алдында адам айтқысыз қатыгез жандар тұр. Қасиетті рыцарь, құлға айналған Гунка және бетперде киген Гарасей Маркус Марс. Бірақ бұл да бәрі емес. Ол жерде тағы бір жұмбақ әйел бар. Аз күтіңдер. Келесі сәтте бәрін қатты таңғаласыңдар. Біреуің тез дәрігер шақырыңдар. Патшаның жағдайы өте ауыр. Брук Им-самаға, Гарасейге және қасиетті рыцарларға қарсы. Сен амансың ба? Әлі де болса, Брук жағдайдың қаншалықты қауіпті екенін толық түсінбеген секілді. Қалғандарының бәрі оған үнсіз қарап тұр. Бұл жерде Им-саманың Уицумаданың басында тұрған бейнесін көруге болады. Дәл құдайлар аңғары оқиғасы кезінде Сатурнның денесін билеп алғаны сияқты. Брук бауырының етпетінен сұлап жатқанын көріп, қатты абдырап қалды. Әй, аға. Сол сәтте Бруктың көз алдынан өткен күндердің елестері қайтадан тізбектеле бастады. Брук олардың алғаш рет қияндағы ұмыт қалған қоқыс алаңында танысқан сәтін есіне алды. Сол алаңсыз күндер мен шат күлкілер енді мәңгі өткеннің еншісінде қалды. Брук бәрінің осылай аяқталғанына әлі де сене алар емес. Есіңді жи, аға, деп Брук үрейлене айқайлады. Дәл сол сәтте бір түрлі жағдай орын алады. Шынын айтсам, манга жазу кезінде мен де оны толық түсіне алмадым. Мүмкін араларыңда оның мәнін білетіндер болса, түсіндіріп кетерсіңдер. Ал Брук болса қайтадан, біреу тез дәрігер шақырыңдар, деп жанұшыра айқайлайды. Осы кезде Им-сама таңырқап, бөлмеден шығып кетеді. Осындай қолайсыз сәтте мазалағандары қандай жүйкеге тиеді, дейді де Гарасеймен бірге есікті тарс жауып шегініп кетеді. Мұнда бір ғана қорытынды жасауға болады. Көрсетілгеніне қарағанда, Бруктың күші соншалық, тіпті Им-саманың өзі де кейін шегінуге мәжбүр болғандай көрінеді. Әрине, бұл тек болжам. Егер осы көріністің мәнін жақсы түсінетіндер болса, пікірде жазыңдар. Бірге талқылайық, мұнда нақты не болғанын анықтайық. Осылайша Брук бөлмеде тек Гункамен және әлгі жұмбақ қасиетті рыцармен ғана қалады. Брук, бұл адам өлді, дейді есінен адасқан Гунка. Ал Ханшайым Шури болса, әлі де Брукты мүлде танымайды. Брук бірден қылышын суырып, қасиетті рыцарға қарай кезейді. Сен кімсің өзі? Ханшайым Шуриге не істедің? Мен оны дүниеге келген күннен бері білемін. Оның жаны сондай таза, ол мұндай іске ешқашан бармайтынына кәміл сенімдімін. Жауап бер, дәл қазір. Осы сәттен Бруктың да біз сияқты Ханшайым Шуридің шынайы болмысы мына бағындырылған Гункадан мүлде бөлек екенін дұрыс болжағанын көруге болады. Гунка бұдан әрі шыдай алмай, Бруктың жанына келеді. Мені толық білемін дейсің. Бірақ менің саған өтірік айтып келгенімді білдің бе? Дейді Гунка. Ол адам менің туған әкем емес еді. Мұны білуші ме едің? Деп ол Брукты есеңгіретеді. Енді оны сол адам деп атама. Тоқтай тұр. Не? Дейді Брук. Енді ғана жағдайдың мәнін түсіне бастағандай. Сен, сөзсіз, Рувен патшаның туған қызысың, деп Брук сөзге араласады. Гунка оған қарсы бірдеңе айтпақ болады. Бірақ Брук оның айтқанының бәрін бос сандырақ деп кесіп айтады. Ол мұндай сөзге сенуден үзілді кесілді бас тартады. Енді мынаны тыңда. Барлық дәлел әрдайым көз алдымда болған екен. Солар менің бүкіл тағдырымды өзгерте алатын еді. Мен дүниеге келген сәттен бастап-ақ аспан айдаһарларының Тенрибитоның бірі болуға құқылымын. Бірақ өмірімнің 16 жылы босқа өтті.
Менің неге сонша ашулы екенімді енді түсінетін шығарсың, дейді Гунка. Осы сөздер арқылы Гунканың нақты жасы да белгілі болды. Имсаманың күшімен оған мәңгілік жастық берілгенге дейін ол 16 жаста болғаны анықталады. Сен шынымен олар әлгі адамнан 1000 құл талап етті деп ойладың ба? Жоқ. Ол мені беруден бас тартты. Сол үшін өз өмірімен төледі. Брук тағы да оның сөзін бөліп, ағам Руанды әлгі адам деп атама, деп ескертеді. Бірақ Гунка сөзін жалғастырады. Ол қажетсіз өз халқын құрбан еткен, патша болуға лайықсыз адам еді. Осы сәтте шындықтың беті ашылады. Белгілі болғандай, Имсама Гунканы өзіне беру туралы ультиматум қойған екен. Сондықтан мен оны жасаған күнәларының өтеуін төлеуге мәжбүрледім. Патша өлсе, соғыста аяқталады дейді Гунка. Бірақ Брук оның сөзін бөліп, егер біз бұл соғыста жеңілсек, патшалығымыз заңсыздық жайлаған жабайы мекенге айналады, дейді. Маған бәрібір. Бұл патшалықтың тағдыры енді мені мүлде қызықтырмайды деп жауап береді Гунка. Сол сәтте олардың алдына Құдайдың қасиетті рыцары әулие Манмайер Гроула шығады. Афра, тентек бала. Сені патшайым Қылдың жанында жүрген кезіңнен бері білемін. Ол уақытта патшайым саған ешкімді жақындатпайтын. Енді мына бұзақының көзіне мұқият қараңыздар. Иә, дұрыс байқадыңыздар. Бұл жерде авторлар күтпеген үлкен құпияны ашады. Белгілі болғандай, дәл осы әулие Манмайер Гроула Гунканың туған биологиялық әкесі екен. Демек, бәрі ойлағаннан әлдеқайда күрделі. Гунканың Руан туралы емес, Имсама жайлы айтқан сөздерінің де жаны бар сияқты. Тіпті оқиғаның түп төркіні осы адамның өзіне барып тірелуі мүмкін. Яғни, Қыл Руанға тұрмысқа шыққаннан кейін, дәл осы жігіт онымен жасырын жақындасып, соның нәтижесінде Гунка дүниеге келген деген ишара жасалып отыр. Осылайша Руанның Гунканың туған әкесі емес екені анық байқалады. Бірақ бұл бар болғаны бастамасы ғана. Ең қызығы әлі алда. Брук айтылғандардың бәрі рас екенін біртіндеп түсіне бастайды. Ол алдында тұрған екеуінің көздерінің бір-біріне қатты ұқсайтынын байқайды. Егер мәселе тек бір баланы қайтару болса, мен мынадай алыс жерге әуре болып келмес едім. Мұның бәрі қосарланған көз үшін. Бұл санаулыларға ғана бұйыратын, туа бітетін сирек қабілет. Ұлы мәртебелінің дәл осы күшті неге сонша қалағанын енді түсінген шығарсың. Өкінішке қарай, мен өзім бұл қабілетті оята алмадым. Демек, бұл ерекше көздер қандай да бір құпия қару болуы мүмкін. Бәлкім, үшкөзділер әулетінен шыққан Шарлотта Пудинг секілді, болашақта панеглифтерді оқи алатын күшке ие болатын шығар. Мүмкін. Дәл осы қыздың қолынан келер. Тым көп сөйлеп кеттің, Грула. Сол сәтте алыстан Имудың дауысы естіледі. Кешіріңіз, ұлы мәртебелім. Сосын ол өзінің нағыз қызына қарап, әй, Шури. Брук болса осының бәрін үнсіз тыңдап, шындықты санасына сіңіріп тұр. Енді мұны аяқтайтын уақыт келді дейді ол Брукқа қарай беттеп. Бұл не деген сұмдық? Тоқташы. Мен сені бесіктегі кезіңде жөргегіңді де ауыстырғанмын ғой. Ханшайым Шури. Мен сен туралы бәрін білемін. Деп Брук болмай қоймайтын жағдайды барынша кейінге шегеруге тырысады. Брук, сен неткен мақтаншақ әрі даңғой едің. Жылап тұрғаның неткен масқара. Өзің тым аяныштысың. Мені қасиетті жердің нағыз мықты адамдары қорғағанын қалаймын. Сен енді маған керек емесің. Осы сөздер Бруктың жүрегіне қанжардай қадалды. Осы уақытқа дейін періштедей көрінген ханшайым енді нағыз әзәзілдей кейіпке енген. Сол сәтте бәрі Бруктың санасына жетеді. Оның көз алдынан алаңсыз өткен күндердің елестері қайта жаңғырады. Бірақ дәл сол мезетте Гунка өзінің өлімге бастар жойқын соққысын жасауға ұмтылады. Өзінің ажал әкелетін шабуылын жасайды. Найзағайдай жүйрік сүйік қылыш. Келесі сәтте оның соққысы Бруктың бас сүйегін қақ жарып өтеді. Енді Бруктың басындағы сол қасіретті тыртықтың қайдан пайда болғаны белгілі болды. Оның бәрі Исперия патшалығында болған оқиғадан бастау алған екен. Ал артқы фонда сол баяғы әннің әуені қайтадан естіледі. Адам өлген соң одан тек сүйектер ғана қалады. Брук жансыз күйде жерге құлайды. Ал әлгі қасиетті рыцарлар оны өлдіге санап, еш алаңсыз кетіп қалады. Осылайша біз Бруктың бұл өлім аузындағы жағдайдан қалай аман шыққанын көрдік. Олар Брукты шынымен ақ көзін жойдық деп кәміл сенген еді. Біраз уақыт өткен соң Брук есін жиды. Капитан Брук, сіз ояндыңыз. Неткен ғажап. Ол көзін ашқанда алдында дүниежүзілік үкіметке қарсы тұруға тырысқан әлгі аман қалған адамдарды көреді. Сенің басыңды семсер тесіп өткеннен кейін тірі қалғаныңа әлі де сене алар емеспіз. Дәрігер түсіндіре бастайды. Бұл нағыз керемет жағдай.
Семсер басыңнан өткенде негізгі қан тамырлары мен ми бағанасын жанай өтіп кеткен. Ал миға келсек, бірақ дәрігер сөзін аяқтай алмай жатып, Брук асыға: «Король Рубон қайда? Оған не болды?» деп сұрайды. Осы жерде бір сұрақ туындайды. Гунконың денесіндегі Шури Брукты әдейі өлтірмей жаралады ма? Әлде Бруктың басында жарақаттайтын ми болмағаны ма? Тараудың соңына қарай, бәлкім, екінші жорамалдың шындыққа жақынырақ екенін түсінетін шығармыз. Өйткені айналасындағылардың бәрі сүйікті Бруктың амандығына қуанып, оны тағы да күйзеліске түсірмеуге тырысқанымен, Бруктың бар ойлағаны бір ғана нәрсе еді. Шын мәнінде не болды? Сонда қарамағындағылар оған былай деп баяндайды: «Патша қаза тапқаннан кейін біз толықтай жеңілдік. Біреу ханшайым Шуриді үкіметтің кемесіне алып кеткенін көрді ме? Бізге мынадай мәлімет түсті: халықтың басым бөлігі елден кетіп үлгерді. Бірақ босқынға айналсақ та, бізді қай мемлекет қабылдайды?» Осы сәтте Бруктың көз алдына Шуридің үрейлі жанары мен қаза тапқан Рубонның бейнесі қайта оралады. «Капитан, жағдай қиын. Жарасы қайта ашылып кетті. Капитан, шыдаңыз. Брук өте қиын жағдайдан шығу үшін 80 жылдай бұл құпияны ішінде сақтап жүрген. Брукты алда не күтіп тұр, маған қызық. Гунконы құтқара ала ма деген сұрақ тағы бар. Не болса да Брук керемет жан. Луффи қарақшылар тобына қосылған лайықты кейіпкер. Қазақ тілінде манга видео талдауды әрі қарай жалғастырамыз. Флешбек аяқталып, оқиға қайтадан Эльбафтағы қазіргі уақытқа оралады. One Piece қайтадан Эльбафқа оралды. Бұл жолы авторлар да ештеңені жұмсартпады. Бруктың кейін Йорки мен Румба қарақшылармен бірге теңізге аттанған сәті де көрсетілмеді. Осылайша 3-ке жуық, тіпті 4 толық тарау осы керемет флешбекке арналды. Ол кезде мен ібіліс жемістері, дьявол жемістері дегеннің бар екенін де білмейтінмін, деп әңгімесін Брук жалғастырады. Мен осы уақытқа дейін көргендерімнің бәрін өз қиялым тудырған елес деп ойлап келдім. Қамқоршымның өлімі, ал жүзіме мінезі күрт өзгеріп кеткен ханшайым. Ол маған нағыз жын перідей көрінді. Сол кезде қорқыныштан есімді жоғалта жаздадым. Бірақ егер бұл естеліктер шынымен болған оқиғалар болса, мен ойдан шығарған елес емес болса. Жігіттер, тағы бір рет. Шури ханшайымға тағы да сенсем, ештеңе етпес пе? Деп Брук өз оқиғасын айтып, сабан қалпақтылардың жүрегін елжіретуге тырысады. Шынымды айтсам, осы тұста қатты. Ол 70 жыл бойы өмір сүріп, кезінде өз қолымен өсірген, қатты жақсы көрген кішкентай Шури ханшайымның басынан не өткенін, оның өмірі қалай өзгергенін бір ретте барып білмекке талпынбаған. Егер ол шынымен де құрбан болса, бұл жерден қаш, Брук. Деп Брук Имудың бақылауынан бір сәтке босап, өзін құтқаруға тырысқан нағыз Шуридің сөздерін есіне алады. Сол сәтте ғана ол бәрін түсінеді. Нағыз Шури, жүрегі таза, періштедей қыз, ешқашан мұндай қатыгездікке бармас еді. Осы шындықты Брук өмірінің 90 жылы өткеннен кейін ғана толық ұғынады. Мен ханшайым Шуриді құтқарғым келеді, деп нық шешімін айтады Брук. Редакторларға тағы да рахмет. Осындай жолдастарың болса, жаудың да қажеті жоқ шығар. Елестетіп көріңізші, егер Луффи Эньес Лобиде Ника Робинді құтқармай, бәрін тастап кете бергенде не болар еді? Ол жақтағы жағдайда өте ауыр болған. Міне, жолдастардың да түр-түрі болады. Қанша жерден сүйікті кейіпкерлеріңізді ақтауға тырыссаңыз да, жағдай дәл осылай көрінеді. Бұл өте ауыр әрі Бруктың сезімдерін мүлде елеусіз қалдырғандай әсер қалдырады. Өтінемін, маған көмектесе аласыздар ма? Деп Брук экипаждағы барлығына көз жасына ерік бере жалбарынады. Бәрі жақсы, біз бөтен емеспіз ғой. Жүр, асығайық та мына мұзды жарып шығайық. Джимби нағыз ердің өзі. Келесі тарауда ол бұл мұзды өз қолымен ақталқандайтын сияқты. Осы жерін оқып күліп өле жаздадым. Қызық, найзағай әсер ете ме екен? Шынын айтсам, егер Нами өзі іске кіріскен болса, енді инсамканың ешқандай айласы көмектеспейтін сияқты. Фрэнки де өзінің қуатты лазер сәулесіне сеніп тұр. Ал Усоп болса, тіпті өзінің алып жарылғыштары да көмектеспейтінін түсінгендей. Бірақ уайым жоқ, Рагнерді шақырса болды, ол мұзды ертіп, Гуночканы құтқарады. Міне, Мугивара қарақшыларының 19-шы накамасы, ханшайым Шури. Бірақ дәл сол сәтте Брук кенеттен жүгіріп кетеді. Әй, Брук, тоқтай тұр, бізді күт. Деп артынан Джимби мен Фрэнки айқайлайды. Осыдан кейін оқиға бірден басқа жерге ауысады. Марждар мектебінің асханасы. Уау, ақыра қарным тойды. Әлгі қауіпті адам Эльбафтың жауы. Ендеше кеттік. Луффи бұл жолы өте байсалды.
Ол бар етті жеп болып, Эльбафтың әлгі күлкілі киімдерін шешіп, өзінің үйреншікті, мызғымас сандалын қайта киіп алды. Демек, шабуыл күші кем дегенде бір болды деуге болады. Онда ол менің де жауым. Денемде тасып жатқан зор күшті сезіп тұрмын. Қазір мені ешкім тоқтата алмайтын сияқты. Барлық етті жеп болған Луффи бірден Инсамкаға қарай бет алды. Инсамка. Сол сәтте шайқас алаңының дәл ортасында Локи патшаны бар күшімен тоқтатуға тырысып жатты. Әттеген-ай. Демек, сендердің көздегендерің тек балалар ғана ма? Неткен арсыздық. Осылайша Локи дүниежүзілік үкіметтің ар-намыссыз әрекетін айыптайды. Неліктен дәл балаларды нысанаға алғанымызды білмейсің бе? Онда тыңда, қазір бәрін түсіндіріп беремін. Осыдан кейін Инсамка олардың мақсаты туралы өте маңызды бір құпияны ашпақ болады. Сендер, алыптар, осыдан 800 жыл бұрын балаларды құтқару үшін жеңіліске ұшыраған халық едіңдер. Осы сәтте маған бәрі түсінікті болды. Инсамка, яғни патша, тарихты тағы да қайталауға тырысып жатыр. Бұрынғыдай бұл елді қорлап, тізе бүктіруді көздейді. Өткенде де бәрі балаларды кепілге алып қорқытумен байланысты болған сияқты. Соның кесірінен Эльбаф амалсыздан жеңілісті мойындаған. Самканың ұлы ғой, одан басқа не күтесің? Қатыгездігі сонша, қалағанын істеуге өзін толық құқылы санайды. Не дегің келіп тұр? Дегендей менсінбей сөйлей. Сеніңше бұған шамаң жете ме? 800 жыл бұрын болды дегенің не? Локи оған шабуыл жасауға ұмтылады. Айналаны қару-жарақ хоккейінің және патшалық хоккейдің соқтығысуынан шыққан дүмпу кернейді. Нәсілдің табиғаты бірнеше жүз жылдың ішінде өзгеріп кетпей. Балаларды ұрлап әкетіп тұрғанымызда, сендердің бәрің бізге толықтай тәуелдісіңдер. Сондықтан біз сендерді өзіміз қалағандай басқара аламыз. Қазір олардың өздері бастарынан не өтіп жатқанын түсінбесе де, тарих әрдайым қайталанады. Енді бәрі тым кеш. Сендердің барлығың әлдеқашан Мудың қолына айналдыңдар деп Инсама суық үнмен қатаң мәлімдеді. Бірақ оның сорына қарай, енді бәрі тым кеш еді. Не айтып тұрсың өзі? Жөтеліп қояды. Локи орнынан тұруға тырысады. Дәл сол сәтте әлгі біреу араласа кетеді. Инсама. Күткен кейіпкер сахнаға қарай бет алды, сонымен біз. Луффи аяқ астынан лап қойып ұрысқа араласады. Эльбафтан тайып тұр, сайтан, деп айқайлайды ол. Сол сәтте Луффи патшалық хоккеймен қапталған жұдырығымен Инсаманың бетіне жойқын соққы жасайды. Соққының күші соншалық, оның жүзі Сабауди архипелагында аспан айдаһары соққы жеген кездегідей жаншылып кетеді. Осы жалғыз соққымен тарау аяқталады. Ақыры көптен күткен сәт туды. One Piece әлеміндегі ең мықты екі кейіпкер алғаш рет бетпе-бет кездесті. Ең қызығы, Луффи әзірге екіншіде, үшіншіде, тіпті бесінші гирге де өтпей-ақ Инсаманы жаралап қан шығарды. Міне, дәл осы көріністің негізгі мәні осында. Луффидің Инсамаға алғаш рет нақты зақым келтіргенін көріп тұрмыз. Енді бар үміт келесі тарауда. Инсама бірден қалпына келе ме, әлде бұл жарақат оған шынымен әсер етті ме, соны күту ғана қалды. Келесі аптаға дейін кездескенше аман есен болайық. Лайк басып тіркеліп қолдау білдіріп кеттіңіз достар. Қазақ тіліне аударған Елдос.